әбілқас сағынов атындағы қарағанды техникалық университеті коммерциялық емес акционерлік қоғам жаппай ашық онлайн курстарына арналған материал ғылыми зерттеу әдістері пәні бойынша құрылыс материалдарын бұйымдарын және конструкцияларын өндіру оқу бағдарламасын докторанттарына арналған материал сәулет құрылыс факультеті құрылыс материалдары және технология кафедрасында дайындалған. Авторлары доцент техника ғылымдарының кандидаты Рахимов Мурат Аманжолович, доцент техника ғылымдарының кандидаты Рахимова Галия Мухамедиевна, PhD докторы аға оқытушы Рахимов Асхат Муратович. Үшінші практикалық сабақтың тақырыбы эмпирикалық зерттеу әдістері. Слайдта жоспардың тізімі келтірілген. Үшінші модульдің осы бірінші бөлімінде біз ұғымдарды қарастырамыз. Бақылау, субъективтілік және объективтілік. Ғылыми бақылау қоршаған әлемнің объектілері мен құбылыстарын мақсатты және ұйымдастырылған қабылдауды білдіреді. Бақылаудың сенсорлық таныммен байланысы айқын. Қабылдаудың кез келген процесі таным субъектісінің сыртқы әлемнен алатын әсерлерін өңдеумен және синтездеумен байланысты. Психологиядағы бұл әсерлер сезім деп аталады. Олар сыртқы әлемнің жеке қасиеттерін, объектілерінің жақтарын немесе процестерін бейнелейді. Кейде бақылау субъектінің тәжірибесін, сезімдерін, психикалық күйлерін қабылдауға қатысты болуы мүмкін. Интроспекция деп аталатын мұндай бақылау негізінен адамның сана, ойлау және мінез құлық процестерін зерттейтін ғылымдарда қолданылады және мұнда ол көбінесе зерттеудің бастапқы кезеңдерінде қолданылады. Бақылау процесінде сананың қызметі тек әртүрлі сезімдердің нәтижелерін бір тұтас сенсорлық бейнеге синтездеумен ғана шектелмейді. Оның белсенді рөлі ең алдымен бақылаушы, әсіресе ғылымда факторлерді жазып қана қоймай, оларды белгілі бір идеяны, гипотезаны немесе бұрынғы тәжірибені басшылыққа ала отырып, саналы түрде іздейтіндігіне көрінеді. Тәжірибе деректерінің тазалығы мен сенімділігін қамтамасыз ету үшін эмпиризмді жақтаушылар алдын ала гипотезасыз немесе жетекші идеясыз деректер мен факторлерді жинауды талап етеді. Алайда мұндай бағдарламаның утопиясын түсіну қиын емес. Күнделікті танымның өзінде бақылау адамдардың бұрынғы тәжірибесіне, біліміне сүйенеді. Ғылымда әдетте бақылаулар белгілі бір гипотезаны немесе теорияны тексеруге бағытталған, сондықтан олар осы мақсатқа айтарлықтай тәуелді. Ғылым кез келген факторлерді тіркеп қана қоймай, оның идеяларын растайтын немесе жоққа шығаратын факторлер саналы түрде таңдайды. Ғылымдағы бақылаулар сонымен қатар олардың нәтижелері белгілі бір теория арқылы жүзеге асырылатын белгілі бір түсіндірді қажет ететіндігімен сипатталады. Бұл жағдай заттың өзі немесе процесс тікелей байқалмайтын жағдайларда өте маңызды рөл атқарады. Бірақ оның басқа заттармен және құбылыстармен өзара әрекеттесуінің нәтижесі. Мысалы, микробөлшектердің мінез құлқын тек жанама түрде бағалай аламыз. Микрокөріністердің өзін емес, олардың белгілі бір макроскопиялық құрылғыларымен және қондырғылармен өзара әрекеттесу нәтижелерін байқаймыз. Бірақ мұндай тұжырымдар белгілі бір теорияға жүгінуді талап етеді. Оның көмегімен алынған бақылау нәтижелерін түсіндіру жүзеге асырылады. Бақылау деректерін интерпретациялау ғалымға маңызды факторлерді маңызды емес факторлерді ажыратуға
қарапайым адам назардан тыс қалдыруы мүмкін және тіпті мүлдем ашпауы мүмкін нәрсені байқауға мүмкіндік береді. Сондықтан ғылымда ашылуларды қарапайым адамдар сирек жасайды. Егер бұл жағдай Луи Пастер атап өткендей, тек дайындалған ақыл ойды үйрете алады. Мұның бәрі ғылымдағы бақылау процесінде әдеттегі күнделікті бақылауларға жоқ, бірақтар бірқатар ерекше белгілер бар екенін көрсетеді. Негізінде күнделікті және ғылыми бақылау заттар мен құбылыстарды қабылдауды білдіреді. Бірақ ғылымда бұл қабылдау әлдеқайда жақсы және орынды ұйымдастырылған. Ең бастысы, ол белгілі бір идеямен басқарылады және бақыланады. Ал күнделікті бақылаулар негізінен практикалық тәжірибеге және осы тәжірибе арқылы алынған білімге сүйенеді. Ғылыми және күнделікті бақылаулар арасындағы бұл айырмашылық олардың құрылымында көрінеді. Кез келген бақылау белгілі бір бақыланатын объектінің және оны қабылдайтын субъектінің болуы болжайды. Ол орын мен уақыттың нақты жағдайларында бақылаулар жүргізеді. Ғылыми бақылау да осы үш элементке арнайы бақылау құралдары, микроскоптар, телескоптар, фотосуреттер мен телеаппараттар және тағы басқалары қосылады. Олардың мақсаты адамның сезім мүшелерінің табиғи шектеулерін өтеу, бақылау нәтижелерінің дәлдігі мен объективтілігін арттыру болып табылады. Сонымен мұнда маңызды рөлі концептуалдық құралдарға, яғни ғылыми бақылаулар ұйымдастырылатын және әсіресе түсіндірілетін ұғымдар мен теорияларға жатады. Үшінші модульдің осы бірінші бөлімінде біз ұғымдарды қарастырдық. Бақылау, субъективтілік және объективтілік. Келесі екінші бөлімде біз тікелей және жанама бақылауларды қарастырамыз.